Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар? Сіздерге Айбары Асқақ Атазан атты онлайн ақпараттық сағатымызды ұсынамыз. Адамзат баласының өмір сүруі белгілі бір заңдылықтарға бағынатыны сияқты, ғаламшарды мекен еткен әр мемлекетінде негізгі заңы болуы шарт. Ол заңның барлық тілдердегі мойындалған атауы Конституция. Еліміз 1995 жылы өзінің талғам талқысынан өткен басты құжаты Конституциясын жүрек қалауымен қабылдады. Жасампаздықтың жаңылмас жарғысы болған Конституция біздің барша жарқын істеріміздің қайнар бастауына айналды. Қастерлі құндылығымыздың қағидаттарын бұлжытпай орындаудың нәтижесінде біз қысқа мерзімде мызғымас мемлекетімізді орнатып, тәуелсіздігімізді тұғырлы еттік. Атазан тәуелсіздігіміз бен тұтастығымыздың кепілі ретінде біздің бірлігімізді бекемдеп, елдегі тұрақтылық пен татулықтың берік тұтқасы болды. Конституция мемлекеттік биліктің қайнар көзі, халықтың өзі екенін айқындады. Жаңа Конституция қабылдау арқылы Қазақстан жаңа дәуірге қадам басты. Ата заңымыздың қабылдануы, мемлекеттік рәміздеріміз, елтаңба, туымыз бен әнұранымыздың бекітілуі, ұлттық валюта теңгенің енгізілуі Қазақстан мемлекетінің қалыптасуының аса маңызды кезеңдері болды. Әрбір азаматы өзіне тең сезінетін, татулығы жарасқан қазақ елінің, Қазақстан халқының қарымды істері бүгінде әлем жұртшылығы үшін үлгі өнегеге айналды. Конституция біздің асқақ абыройымыз. Қарулы күштер ашық аспанымызды қорғайтын айбынды абыройымыз. Биыл Конституцияға 25 жыл. Осы уақытта еліміз әртүрлі діни, саяси және экономикалық түйткілдердің шешімін тауып, талай сындарлы жолдардан өткеніне қарамастан өзінің ішкі тәуелсіздігін сақтай білді. Елбасының салиқалы саясатының арқасында ұлтаралық келісім, қоғамды тұрақтылықпен қамтудың өзіндік моделі жүзеге асырылып келеді. Саясат, экономика, білім, спорт, мәдениет жағынан әлемнің кейбір ілгері елдерін қуып жетіп, тез танылып үлгерді. Елдің жаңа даму кезеңі мемлекетке де өзгерістер, тың идеялар мен жетістіктер әкелді. Бұл алдағы жаңа кезеңге жол ашуда. Мемлекетіміздің тұрақтылығына, экономикамыздың өркендеп дамуына, өркениетті ел ретінде танылуы тек Конституциямыз кепіл бере алады. Бейбіт елдің бақытты халқы түп қазығымыз. Ата заңымызды ардақтасақ, еліміз әлі талай белестерді бағындырып жетістіктерге жететіні сөзсіз. Ендеше әрбір азамат бейбіт елдің алтын арқауы. Ата заңымыздың талаптарын бұлжытпай орындаса, алар асуымыз әр кезде биік. Мәңгілік елдің тұғыры бекем, шаңырағы берекелі болары сөзсіз.